мырзалар, армысыздар, бәріңіз де есен сау бармысыздар. Жас шаңырақ қосылып ортамызға, үзілмеген өмірдің жалғасы бар. Ата жұрттың тарихи есімізде, ел жалған ел қосылды көшемізге. Көлде жүзген қос аққу бас қосты да, қош келіпсіз, ағайын, кешімізге деп жақсы бір қол соғып ағайын. Тойларыңыз құтты болсын, баршаңызға жұғысты болсын деп, олай болса сіздердің қошеметтеріңізді аямастан, қастерлей жүріп керегесін жайған, ұйымдаса жүріп уын қадаған, шаттана жүріп шаңырақ көтерген жас отауымызда, екі ғашығымызда Әділ мен Анельдей жастарымыз ортамызға қошеметпен қарсы алайық ағайын. Тойдың қазасы дейді, тойдың беті дәстархан болатын болса, ал мәні мен сәні ән мен күй, жыр мен би деп отырып, мөлдір баянды махаббат құдіреті шүбет жайылып отқан ақ дастарханнан орын алыңыздар, төрлетіңіздер, жобаларыңыздар деп. Мінекей, ауыл барма ақсақалсыз, ағасыз, оның әрбір айтқан сөзіне қанарсыз. Той ашу рәсім кезегін ерекше құрметпенен, зор ғибрат талғымынан табарсыз деп, ортамызға, сахна төрімізге, мінекей, әулетіміздің киесі деп, әулетіміздің үлкені деп, елімізге елеулі, халқымыздың қалаулы, салиқалы парасатты, жақсы мен жайсан деп, ортамызға әжеміз Сәбила апамыз бар, ақжаулықты ана данамыз бастап келіп отқан.